армысыздар аса қадірменді көрермен қауым спорт алаңы бағдарламасының кезекті шығарылымын сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы парижге апарар жол яғни биылғы жылдың басты спорттық додасы шілденің 26 алтысы мен он бірінші тамыз аралығында парижде өтетін жазғы олимпиада ойындары бүгінгі таңда қазақ спортшыларының еншісінде қанша жолдама бар дайындық қалай жүріп жатыр парижге міне осы жайында әңгіме өрбітетін боламыз ендеше қымбатты көрермен қауым сіздерді студия қонақтарымен таныстыруды жөн санап отырмын бүгінгі студиямызға келген құрметті меймандар қазақстан республикасы туризм және спорт министрлігі спортты дамыту дирекциясы басшысының орынбасары имашев азамат болатұлы париж олимпиадасы және пара олимпиадасы дайындық жөніндегі штабтың жетекшісі қанағатов елсияр баймұхаметұлы сонымен қатар бүгінгі студиямыздың қонағы қазақстан республикасы бокс федерациясының вице президенті қожамбетов азиз есентайұлы және қымбатты көрермен қауым париж олимпиадасына жолдамалған алған былғары қолғап шеберлері айбек және нұрбек оралбайлардың жеке бапкері асқар берікбайұлы келіп отыр қош келдіңіздер қымбатты көрермен қауым міне бүгінгі бағдарламамыз осы париж олимпиадасы тақырыбында өрбитін болады лицензияға қалай қол жеткізді және де алдағы уақытта жолдамадан үмітті спортшылардың саны қанша болмақ осы жайында біз түбегейлі қазір осы студия төңірегінде әңгіме өрбітеміз ендеше алғашқы сөз кезегі азамат болатұлы өзіңізде бүгінгі таңда қазақстан құрама командасының еншісінде нақты дерек бойынша қанша жолдама бар және де алдағы уақытта париж олимпиадасының қанша жолдамасынан біз үмітті боламыз осы жөнінде бастап берсеңіз әңгімені қазіргі күні бүгін бүгінгі таңда жүз жиырма сегіз күн қалды олимпиада ойындарының басталуына бізде тоғыз спорт түрінен жиырма алты лицензия еншілендік ол ә, атап айтсақ бізде бокста ерлер арасында алты лицензиямыз бар әйелдер арасында бір лицензия нысана көздеуден үш лицензия бар одан кейін садақ атуда бізде лицензиямыз бар үш үш спортшы төрт лицензия еншіленген және велоспорттан ә, тас жолда бізде командалық лицензия бар және де жеке лицензия бар үш лицензия яғни одан кейін бізде спорттық гимнастикада лицензиямыз бар бір лицензия және де еркін және грек рим күресінен бір бір лицензиядан бар енді алдағы жоспар бойынша қанша байрақты лицензиялық турнирларда біздің спортшылар өнер көрсетеді қанша жолдама алу жоспарда тұр бізде алда осы сәуір және мамыр айларында үш спорт түрлер, түрлерінен әлем чемпионаты және де төрт спорт түрінен азия чемпионаттары өтеді рейтингтік және де қырық екі рейтингтік және әлемдік і ә, континенталдық додалар өтеді сол жерлерде лицензиялар сарапқа салынады енді ді жерде мүмкін жоспар бойынша қанша жолдама алу енді жоспар бойынша бізде қазір ә, енді тағы да бапкерлердің берген жоспары бойынша жетпіске жоқ лицензия аламыз деген жоспар бар Раған, спорт болғаннан кейін ә, спорт болғаннан кейін ол көрсетеді ә, жалпы мысалы кибер командалық командалық емес жаңағы бір спорт түрінде спорттық гимнастиканы алсақ бір спортшы ә, өм, көп сайыста бес алты лицензия алуы мүмкін сол сияқты э, енді алдағы жарыстар осы сәуір мен мамырда көрсетеді лицензия жалпы енді қазір үнемі салыстырмалы түрде жұмыс істеп жатамыз ғой токиомен салыстырғанда қазір енді лицензияның саны аз дейді бірақ биылғы жылғы енді жоспар бойынша қазақстан республикасы туризм және спорт министрлігінің айтуы бойынша биыл енді саннан гөрі сапаға жұмыс істемек осы мақсатта не айтар едіңіз әрине саннан сапа дұрыс болады ғой бізге медальмен көрсеткеннен кейін көрсеткіш көрсеткішті кейбір мысалы спорт түрлерінен жыл бойы рейтингтік ұпай жинап рейтингпен олимпиадаға жолдама алғанымен жаңағы жарыс барысында ол екінші айналымнан шығып мүмкін сондықтан да бізге саннан сапасы керек болып тұр медальдің саны керек дейсің ғой иә yeah, иә yeah. жалпы енді ә, қымбатты көрермен қауым былтыр өткен азия ойындарының қорытындысы бойынша қазақстан республикасының президенті қасым жомарт кемелұлы тоқаев мырза біздің спортшыларды қабылдағанда мынау ұлттық олимпиада комитеті және туризм спорт министрлігі бірігіп осы париж олимпиадасына басқа да ірі шараларға дайындықты бастау керек болатын сол президенттің тапсырмасы бойынша жылдың басында біздің елімізде арнайы париж олимпиадасына және пара пара олимпиадасына дайындық штабы құрылған болатын сол штабтың жетекшісі білікті маман біздің елсияр баймұхамбетұлы міне студиямызға қош келдіңіз енді осы қазіргі байрақты бәсекеге штабтың жұмысы қалай ы ә, спортшылармен енді сіздер тікелей министрлік арасындағы көпір болып тұрсыздар қазіргі сәтте жұмыс қалай жандануда қандай игі істер атқарылып жатыр дұрыс айтасыз иә жалпы бірігіп істесек бәрі дұрыс болады деп білеміз бізде сондықтан ұлттық олимпиада комитеті туризм және спорт министрлігі оған бағынысты спорттық мекемелер олимпиадалық спорт түрлері федерациялары бірігіп сол штабта кездесу жасап әрбір ә, мекеменің өзінің құзыретіне сәйкес осы олимпиадаға паралимпиадаға дайындық бойынша жұмыстары бар соны біз штаб тарапынан күнделікті қадағалап сол бірге ақылдасып алдағы жоспар құрып кейбір жетіспейтін нәрселерді уақытында сол мекемелерге жеткізіп соны талап етіп осындай көмек керек деген жағдайларды айтып отырамыз жалпы штаб ә, тек қана сол ә, штабтың өзінің офисте жұмыс емес жалпы біз оқу ә, ә, жаттығу жұмыстарына да барып қайтты. жақында алматыда мысалы еркін күрес грек рим күресінен ы ә, ә, дзюдо спорт түрлерінен ауыр атлетикаға ау командаларды көріп қайттық нақты сол жаттықтырушылардан mm -hmm. спортшылардан қандай қажетті дүние керек екенін біліп қайттық неге десеңіз кейде тікелей сол спортшылармен жаттықтырушымен сөйлескенде олар ашылып айтады mm -hmm. а былай кейде айтылмай қалады осындай кемшіліктер сондықтан қазіргі таңда спортты дамыту дирекциясымен бірге біз еруден астам спортшыны белгіледік нақты осы алдағы олимпиадада 10 ондық он беске кіреді деген спортшылар осы алдағы лицензиялық жаңағы жолдама алатын жарыстарда жолдама спортшылар соларға не керек екенін әрбір спортшының әрбір тренердің жаттықтырушының содан кейін спорт дәрігерлерінің сұранысын жасап соны сол қаржылай жағынан көмектесуге туризм және спорт министрлігі соның спорт спорттық қорға ы ұсыныс бердік федерацияларға да сондай ыыы ұсыныстар жібердік сол мәселелерді шешетін болсақ мен ойлаймын әрбір спортшы ә, осы олимпиадаға паралимпиадаға дұрыс дайындықпен бару керек соған жетпей жатқан нәрселерін осы штаб тарапынан ә, басқа спорттық мекемелер тарапынан жұмыс атқарып жатыр мысалы ә, допинге қарсы да спорттық орталық бар ол жерде де өздерінің құзыретіне сәйкес жұмыстары бар мысалы әрбір спортшы олимпиадаға дейін үш рет тест сынамадан өту керек ертең ә, сол олимпиадада осындай допинг мәселесі шықпау үшін сондықтан оны да қадағалап отырмыз спорттық медицина тарапынан да әрбір спортшыға ә, нақты жұмыстар керек кейбір спортшыларға массажы жетіспей жатса кейбір ә, врачтарды сол керекті спорт ә, спортшыларға нақты бөлуді талап етіп отырмыз сондықтан сондай ұйымдастыру жұмыстары одан басқа да мысалы халықаралық олимпиада комитетінің ұйымдастыру комитетінің талабына сәйкес ә, біз әрбір осы барады деген спортшыларды содан кейін сол олимпиадаға баратын ә, делегацияның мүшелерін бәрін міндетті түрде тіркеуден өтуіміз керек оның арнайы өзінің уақыттары бар Солдай сондай сондай мәселелермен тікелей ұлттық олимпиада комитетімен де тығыз жұмыс атқарып жатырмыз сондықтан үкімет тарапынан ыыы ә, туризм және спорт министрлігі тарапынан жақсы жұмыстар атқарылып отыр сондықтан біз бірігіп сол жұмыстарды жалғастырып ә, қадағалап отырмыз жақсы рахмет әзірге енді біздің былғары қолғап шеберлеріміз осы лицензияны ең көп болжалап тұрған солар әсіресе соңғы италияда өткен лицензиялық турнирде бес бірдей былғары қолғап шеберіміз лицензияға қол жеткізді бірақ лицензия алу оңай болған жоқ өзіңіз басы аяғына дейін көрдіңіз осы жарысты әңгімелеп берсең қалай қол жеткізді біздің спортшыларымыз көрдіңіздер турнирдің деңгейі өте жоғары деңгейде болды 112 елден қатысушы болды 600 жүзден астам қатысушы болды яғни әлем чемпионатынан ең кем дегенде жоғары болмаса төмен болған жоқ Ө, сондықтан оңай болған жоқ Ө, осы ретте жаңағыдай ерлер командасы ерледі, ә, өздерінің дайындықтарын көрсетті тек бір салмақ дәрежесінде ғана лицензия ала алмай сонымен қатар қуантатын жағдайдың бірі ә, кейбір боксшыларымыз өз өздерін бізді оң жағынан жақсы таңғалтты дайындығын ә, көрсетіп олимпиадаға өздеріне кем дегенде жүлде алуға медаль алуға жаңағыдай ә, үміттенген сәттеріміз болды соның бірі жаңағыдай ағайынды оралбайлар міне осы өз, өз жерде өзінің бапкері тұр ә, енді қыздар әйелдер командасы бар олар енді ә, тайландта ала жатар деген ойдамыз әйелдер құрамасында білесіздер бізде тек карина ибрагимовамыз ғана ә, жолдама алды жолдама алған болатын азия ойындарында сонымен қалған жолдамаларды ә, бангкокта ә, алуға тырысамыз әрине тарихта болмаған яғни барлық салмақ дәрежесінде әйелдер командасы бізде толығымен олимпиадаға жолдама алып қатысқан бірақ ә, соны кем дегенде максималды түрде алуға тұрсамыз. тарихты жаңартпақшысыздар ғой былайша айтқанда ондай ниетіміз үмітіміз бар и жалпы енді осы олимпиада ойындарына қатысудың өзі ең үлкен жетістік деп есептеледі сіз міне енді екі бірдей былғары қолғап шеберін олимпиада жолдамасына қол жеткізіп отырсыз осы жолды қалай жүріп өттіңіз ол екеуі алғаш келген сәтте қаншама қиындықты бастарына өткіздіңдер енді он екі мың тоғызыншы жылы осы жерде алатау спорт комплексқа әкесі алып келген жігіттерді көпшілік біледі ол әкелері еркін күрестің шебері өзі тренер де болып жұмыс істеген рахат ағамыз сол кісі ыыы ә, еркін күрес үйірмесін іздеп жүрген солай білмеймін алланың қалауымен бір нәрсе сездірді ма бір көргеннен негізі балдарды емес мен бірінші әкесін көрдім да и содан көрдім о бұндай кісіден бұндай кісінің ұрпақтары тоже мықты батыр болып өсетініне сендім да и сол кісіден балдарын өзімі үйіріме уақытша ыыы ә, тегін уақытша бере деп содан 2019-дан 2009 жылдан бастап жұмыс жасап келе жатырмыз нөлден олимпқа дейді ғой ол. қиыншылықтар енді ә, қиыншылықсыз ауырсомысыз ә, тем более бокс деген спорт түрінде ондай мүмкін емес нәтиже көрсету бірағында енді білмеймін өзіміздің ә, қандай не бар ғой мақсат көріп тұрмын кедергі көріп тұрған жоқпын деген ұстанымымыз бар ыыы ә, тек қана жақсы сәттер ғана есте қалады ауыр қиын оның бәрі рабочий процесс деп санаймыз бір жеңіс бәрін ұмыттырып жібереді дейсіз ғой да иә жалпы сіздерге қаншалықты осы италия шаршы алаңында қиын болды нұрбекке қиын болды ма айбекке қиын болды ма жеребе қалай түсті енді нұрбекке былай қарап отырсаңыз қабағына мұрнына дейін жарақат алып қалды енді соңғы сәтте жеребе ешқайсысы алты спортшымыз барды ешқайсысына оңай түскен жоқ бәрі мықты мықты ол жерде былай айтқанда жеребе қалай істесең де ол жерде әлемдегі ең мықты спортшылар жиналды әлем чемпионатынан да біз ташкенттегі әлем чемпионатында болдық ол жерде көптеген елдер келмей қалған сол елдердің бәрін осы жерде көрдік қарсылас болдық ө, бұрын ыы жарыстарда бокстаспаған қарсыластармен осы жерде, жерде қолбақ түйістірдік ыыы дайындық жақсы болды Ө, біз негізі осы қаңтар айының бесінен бастап үш ө, қатарынан сбор өткіздік жаттығу жиындары иә өте тыңғылықты дайындалдық ешнәрсеге алаңдамай тек қана дайындыққа барлық күшегерімізді салдық и сондықтан өте ө, бүкіл ө, ө, командамыз мықты дайындықпен барды сондықтан жеребе қалай түссе де балдар бар күшін салып жақсы бокстасты жолдама алды ғой yeah. иә және де ең бастысы бұл ө, бес лицензиямыз ө, мен былай ойлаймын ол ауызбіршілігіміздің біздің басшылығымыз бар біздің тренерский штаб бар ө, спортшылар бар кнг группа бар ө, медиктарымыз массажистарымыз бәріміз бір қолдай жұмылып жақсы жұмыс жасадық сол бірігіп істеген жұмыстың нәтижесі осылай жақсы болды жаңадан федерация басшылығы құрылды олар да қолдау көрсетті ма сіздерге жаңадан келген басшылығы? әрине ә, сез, сезілді біз жалпы енді бокс ә, біз ешқашан федерация тарапынан ә, қолдамау дегенді білмейміз әрдайым бізді қолдайды жан жақты қолдайды ә, ә, азиз ағамыз тіпті өзіміздің ә, әлеуметтік үйдегі проблемаларымыз болса телефонына звондап жиырма төртке жеті доступен ол кісілер бәрі ешқандай бір не жоқ мен бастықпын сен наоборот ол кісілер бізге қатты көмектеседі алла разы болсын жақсы жақсы азамат болатұлы және елсер баймұхамбетұлы айтып қалды елу екі спортшыны таңдап алдық деп осы спортшыларды қандай критерийге сүйеніп сіздер таңдап алдыңыздар жаңағы бір мен оныншы аралықта париж олимпиадасына қол жеткізеді және оларға қолдау көрсетеміз деп отырсыздар қаржылай қанша қаржы бөліні еді жоспарда ол жақта ол әр спорт түрінің өзінің күнтізбелік жоспары бойынша қаржы бөлініп отыр, ы оқу жаттығу жиындары жоспар бойынша жүріп жатыр ы қазіргі күні мысалы нұрсұлтан тұрсынов ол өзінің жеке программасы мен, ресей дагестан спортшыларымен жаттығу жүргізуде сондай мысалға алып басқа да спортшыларды жеке жеке назарға алып біздің спорт министрлігі жағынан жалақыларын биыл біраз көтердік және де спорт қорының да басқа да керек жарақтарына жаңағы біздің боевая форма дейді жарысқа киіп шығатын формасы өзінің әлеуметтік жағдайлар жағына жаңағы штабпен бірге бәріміз бірге қосылып бақылауда ұстап отырмыз міне осы наурыздың 22 екі аралығында біз тағы да семсерлесу түрінен біз лицензия күтіп отырмыз командалық өйткені азия ойындарында өздеріңіз білесіздер ә, жапонияның командасымен финалда кездесіп бір ақ ұпаймен ұтылып қалдық ол жапонияның командасы олимпиадалық олимпиада чемпион. қазіргі солар лицензия беріп ала деп тұрмыз және батуттық гимнастикада бізде мұсабаев Данил осы наурыз күндері жиырма 24 күні жарысқа шығады кодбуста германияда ол жерде де лицензияға әлнеме деген бізде жалпы жоспар бар осы жаңа елу екі спортшы бұл енді бұған дейінгі қол жеткізген жетістіктеріне байланысты саралап соған тізімге кіргізіп отырсыздар ғой ол жерде кіргізгенде әлемдік рейтингтағы ө, олардың жаңағы реттік саны бойынша ө, біз кіргіздік ө, кейінгі жылдардағы әлем чемпионатында соңғы азия ойындардағы ойындарындағы жетістіктер бойынша оларға қосымша қолдау ретінде шетелде мамандар шақырылды жаттықтырушылар кеңесшілер мысалы атап айтсақ біз австралиядан ы спорттық гимнастикада қа, ө, милад каримиға кеңесшіні бердік қасына жаттығып жүр қазір ол спорттық гимнастикадан бізде құрбанов нариман қазір екінші орында тұр рейтингте жал бір, бірден үшке дейін негізі рейтинг вот соңғы жарысында шешіледі содан жолдама негізі біз ол кісіден жақсы ол спортшыдан жақсы үміт күтіп отырмыз сондай сондай спортшыларға жеке жеке ә, сұрағандарына мысалы бокста нутрициолог маман қосылып жатыр қазір ә, бұл бокс командасында және, және былтырдан бастап дана деген ііі ә, жаңағы жалпы дене дайындығына офп ға қосылып осы командамен бірге жұмыс жасап жүр оған министрлік жағынан жалақы төлеп біз қолдап ватырмыз олда мысалы дзюдода бізде француз мамандары жұмыс істеп жүр былтырдан бері олимпиадаға дейін ол кісілерге енді үміт күтеміз сол кісілердің бағдарламасымен біздің бапкер және федерациялармен келісіп әр спортшымен жеке жеке қарап жаттығуларын жүргізіп жатыр жақсы елшар баймұхамбетұлы қанша қаржы жоспарда сіздер сұрап отырсыздар туризм және спорт министрлігіне жаңағы елу екі спортшыға және олар қай бағытта бөлінеді жоқ біз қаржы жағынан енді штаб ұйымдастыру мәселелер қаржы ә, ә, спортты дамыту дирекциясы содан сонуғен... кейін жоқ солар бөледі ғой қаржыны ә? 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 сіздердің ұсыныстарыңыз бойынша енді жаңағы елу екі спортшыға мысалы ә? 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 үш миллиондай теңге неге керек сол спорттық Ә, дәрі дәрмектерге спорттық ә, тағамдарға керекті жақсы сапалы ә, сондай әрбір спортшыға керекті оның бәрін ә, жасаған сол әрбір құрама команданың дәрігерлері спорттық дәрігерлері содан кейін сондай ә, ә, консультант дәрігерлерден сондай ұсыныс алып соны біз ұсындық мысалы жаңа айтылған ә, кейбір ә, құрал жабдықтар содан кейін спорттық киім жарысқа қатысады оған да сондай шамасында ақша керек оның бәрін енді мемлекет тарапынан кейбір ә, мемлекет мемлекетік ұйым болғаннан кейін оны сатып алу қиындау неге десеңіздің ы ә, енді ол ә, құзыретіне жатпайды сондықтан біз сол қордан болмаса спонсорлық ақшадан болмаса федерациялардан соны талап етіп отырмыз сол жағынан көмек болса неге десеңіз сапалы нәрсені алу да тікелей алу керек сондықтан соған байланысты біз сол қордан ақша ә, сұрап отырмыз соны біз санап сол ұсыныс бердік енді шешім күтіп отырмыз қазіргі таңда енді уақыт аз қалды тездетіп сол мәселені шешіп әрбір спортшыға керекті дүниелерін бәрін уақытында беру қажет деп санаймыз жақсы азиз есентайұлы жалпы италияда өткен шаршы алаң бәсекесінде біздің енді қыздарымыз жаңа өзіңіз айтып өттіңіз жүлде жолдамасыз қалды бірақ рима волосенко басынан бастап төрт кездесу жекпе жектер өткізді күнде жеке шаршы шығып отырды бірақ сәл бір әділетсіздік болып жатты деді осы жағынан енді қаншалықты әділетті болды немесе әділетсіз болды осы сіздер өздеріңіз енді талап тілектеріңізді енді бере алмайсыздар жалпы осы төңірегінде рима волосенконың жекпе жегі төңірегінде тоқтала кетсеңіз иә yeah, рима волосенко алғашқы жекпе жектерінде қолында қолынан ә, жарақат алып алған болатын оң қолында Ә, сонымен екі ә, жекпе жегін бір қолмен бокстасып жұдырықтасып жеңіп шықты, шықты. Ә, одан кейінгі үшінші жекпе жегінде ә, сол оң қолын арасында қосып қосып отырып жарақат болса да ә, жарақат болса да жаңағыдай қарсыласын нокдаунға жіберіп те ұтты ә. ал төртінші жекпе жегінде ә, әділетсіздік орын алды деп ойлаймыз өйткені Ә, қарсыласына жаңағыдай шамалы лас бокс тасқандай болды оған ә, жаңағыдай ескерту де берілді ә, үшінші раундты толықтай жеңіп шықты екі төреші де ә, жеңіп тұрды ал үш төрешіде тең ә, есеп белгіленді жаңағыдай жиырма сегіз жиырма сегіз бірақ ә, соңында сол словакиялық боксшыға жеңісті беріліп ә, беріліп жіберді ә, бұл жерде ә, жаңағыдай күнде бокс тасты деп айтып жатырсыз иә yeah. мысалы а, алуа балқыбековамыз сегізі күні шыққан болатын болса алғаш жекпе жегіне рима ол күні жетісі күні уже төртінші жекпе жегін өткізіп жатты а, яғни күлгеніміз бар тұғын бүкіл команда үшін рима бокс бокстасып yeah. жатыр деген сияқты ол жерде ол салмақта алпыс салмақ дәрежесінде қатысушылар өте көп болды яғни бұл жерде қырық тоғыз жолдама сарапқа салынды ғой сол ерлерде жиырма сегіз ба сондай болу керек елдер жиырма сегіз әйелдерде жиырма бір иә yeah. сондай ерлерде біз жиырма процентке шамалас жаңада yani бес лицензия алсақ соны алып отырмыз mm -hmm. ал толық алғанда қырық лицензия болды сол қырық тоғыз лицензияның бесеуін алып он проценттен астам mm -hmm. лицензия Истын алып отыр а, рима волосенко иә yeah. қуантты бірақ бұл жерде біз шағым түсіре алмадық mm -hmm. өйткені қарастырылмаған шағым бұл жерде абдің тәртібімен ережесімен ана халықаралық олимпиада комитетінің ұйымдастырушы тобы жасап жатқан жарыстың арасында ережеде ерекшеліктер бар мысалы аbдікінде жаңа бақылаушы мен жаңағыдай төрешінің жұмысына баға беруші олардың ұпайлары ескеріледі олар алтыншы жетінші төреші ретінде егер үште екі екі де үш болып біткен болатын болса ал мына халықаралық олимпиада комитетінің ұйымдастырушы тобының ә, ережесі бойынша олар тек ә, жаңағыда төрешілердің рейтингін олардың жұмысын бағалауға ғана қолданылады олардың ұпайлары сондықтан бұл жерде еш қарастырылмаған протест бірақ шағымда түсірдік айттық ә, соңында сол словакиялық қыз ә, жаңағыдай ақыры өтпеді ә, өтілді. Ә, өтілді. Өтілді асқар берікбайұлы сіздер тарапынан қандай да бір жекпе жектерде болды ма осы басымшылық жаңаы төрешілер бірінші немесе екінші раундта бұра тарту болып жатты соны енді қандай да бір тактикалар арқылы өздеріңіздің шәкірттеріңізге қандай талап тілектер ақыл кеңестер беріп отырдыңыз сол жерден қай жекпе жек қиын түсті бірінші жекпе жектер әрдайым қиын түседі акклиматизациясы бар сондай әрдайым әр жарыста бірінші жекпе жектер қиын болады сол айбектің ыыы ә, бірінші жекпе жегі үндістанның спортшысымен ол өте тәжірибелі мықты спортшы ыыы ә, сол жерде сәл тактиканы дұрыс қолданбадық ә, бірінші екінші раунд ұтып алды да сәл біз оған босаныс беріп жібердік ол сәл босап кішкене үшінші раундта ыыы ә, қарсыласына көбірек мүмкіндік беріп жіберді одан кейін ә, жиында мырзағали құланұлы ыыы ә, марат ағамыз бәрі дұрыстап тактика қою керек екенін ескертіп ә, жігіттердің бәрін жинап ә, әңгіме айтып мақтайтын жерін мақтап сөгіс ыыы ә, сын айтатын жерін айтып содан кейін жиналды жігіттер федерациядан да келіп кісілер ә, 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 одан кейін геннадий ағамыз келіп келіпжігіттерге ол да өзінің ә, білгенін бөлісіп тәжірибесін бөлісіп айтып и содан кейін жігіттер барлығы көздері жанып жиналып жақсы жақсы нәтиже көрсетті ғой бәрі көңіліңіз толады ғой былайша айтқанда иә yeah, көңілім толады әрине екі ә, бір үйдің екі баласы бір бапкердің екі баласы лицензия алып жатыр ол айтып жатыр ғой интернетте ә, тарихта бірінші рет деп yeah, сол себептен де сізді осы yeah. студияға шақырып отырмыз біз енді иә yeah. енді бірақта өзім ә, әрине олимпиадаға бару мүмкіншілік, мүмкіншілікті алуға а, біз әрдайым қуаныштымыз бірақ ә, бірана бұл тек қана билет екенін түсініп отырмыз ә, және де бізге олимпиадаға қалай барғаны маңызды емес қалай қайтқанымыз маңызды болып жүр кім болып қайтқанымыз сондықтан ә, қуаныш ыыы ә, бәрі тек қана сол олимпиададан кейін болатын шығар деп тағы да сіздер шақырып біздер келіп сол жерде арқын жарқын әңгімелесерміз жеңісті дейсіз ғой былайша айтқанда yeah. жалпы енді өздеріңіздің нақты қарсыластарыңызды көре алдыңыз ғой сол жерде енді yeah. былай жобамен айтқанда сіз бапкерсіз мүмкіндік бар ғой олимп шыңына шығуға қазір бізге жалпы қазіргі осы жаңа буын бапкерлерге оңайырақ өйткені бізде қазір YouTube бар интернет бар инстаграм барлығы сол де. әр спортшы өзінің жекпе жектерін салынады олардың дайындықтары салынады сол үшін біз оларды қарап зерттеп тактика құра аламыз ыыы ә... сол жерде ыыы ә... былайда бокстасып та көрдік ә... бокстасып көрмегендердің бәрін интернеттен қарап зерттеп жатырмыз сондықтан құдай қаласа иә мүмкіншіліктер бар бәрі алдыда сәттілік енді азамат болатұлы жалпы спортшыларымыз олимпиада ойындарына тыңғылықты дайынданғанда енді қаржы міндетті түрде талап етіледі қазір мемлекет тарапынан қаржы нақты әлі толыққанды бөлінді ма осы париж олимпиадасында жүзеге асып жатыр ма сол жұмыстар олимпиадаға дейін әрине қаржы бөлініп тұр олимпиадалық спорт түрлеріне жалпы олимпиадада отыз ә, екі спорт түрінен жарыс өтсе біз қазақстаннан бір жиырма спорт түрінен дайындап жатырмыз лицензия алады деген сондықтан қаржы жағынан мәселе ол бізде анау жа, құрал жабдық алуға ә, жаңағы басқа да дәрумендер бар ә, бізде мемлекеттік сатылым бойынша алғанда уақыты өте, өте екі ай үш созылатын және де ә, мемлекеттік сатылым кезінде басқа да бір мердігерлер жаңағыөздең иә кәсіпқой емес мердігерлер кіріп басқа бірдеңе алып келсе ол жағынан бізде былай қарағанда риск қой сондықтан да оны біз демеушілер жағынан және елсер аға айтқандай Ө, спорт қоры жағынан нақты керек дәрмендерін қажетті, қажетті заттарды да алу үшін Ө, солай біз шештік штабпен бірге жиналып демеушіліктен немесе спорт қорынан қаржыландырамыз деп ал оқу жаттығу жиыны жаңа басында айтып кеткендей және рейтинг жарыстарға қаражат жүз процент жеткілікті олқылық жоқ қой спорттық киімдерде мысалы жоқ жоқ олқылық жоқ ыыы бізде мынау өңірлерден мысалы қазір жиырма өңірдің он он өңірінен лицензия болып тұр ғой өңірлер жағымен де министрлік і әкімдердің орынбасарын осы бір ай бұрын астанада жинап ол өңір өңірлердегі жаңа шыққан лицензианттарды ол жаңағы жергілікті жерінде тұрғылықты жерінде де көмек көрсету жағы қарастырылыватыр з жақсы жалпы қолдау бар дейсіз ғой қолдау, қолдау бар мысалы бізде спортшылардың тең жартысынан көбі үйленген бала шағасы бар спортшылар олар енді жыл он екі ай шетелде жүреді жарыста жүрген кезде мына жақта бала шағасының қамын кім ойлайды сондықтан да сол жергілікті жерде жақсы көмек әк, әкімдіктерден жақсы көмек көрсетіліп жатыр есер баймұхамбетұлы өткенде жиында сіз айтып қалдыңыз енді он жетінші сәуірде париж олимпиадасының басталуына жүз күн қалады деп жаңағы міне олимпиадашыларды қолдау мақсатында қандай да бір ұсыныстар жүзеге асырылмақ алдағы уақытта иә бізде сол штабта сол мәселені қарап жалпы біздің ы спорт министрінің орынбасары жарасбаев серік маратұлы қатысты соларға біз ұсыныс бердік әрбір өңірлерде осы олимпиадаға жүз күн қалды деген ұранменде. ұранмен иә ұранмен сондай спорттық шаралар спорттық жарыстар әсіресе мынау жасөспірімдер балалар арасында неге десеңіздер сол өңірден шыққан жаңағы жолдама алған спортшылар бар болмаса жолдама алайын деген спортшылар бар соларды насихаттап соларды жастарға жасөспірім балаларға таныстырып үйретіп сондай болуға тырысу мәселелерін ііы ә, қарау үшін сол спортты жаршылар, спорттық жарыстар содан спорттық жаңағы мастер класс дейміз ә, фотосессия сондай шаралар өтісе де деген ұсыныс біз министрлікке бердік ә, қазір министрлік әрбір облыстық спорттық басқармаларына хат жіберіп соны қадағалайды деп білеміз жалпы мен ойлаймын насихаттау әрқашанда керек оған сіздер міне атсалысып жатырсыздар мыңдап рахмет бірақ әлде де біздің осы олимпиадалық чемпиондарымызды олимпиадалық олимпиадаға ә, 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 қатысатын спортшыларымызды халық онша жақсы білейді тани танымайды соған сондай шаралардың көп болса сонда жастар жасөспірім балалар сол біздің даңқты спортшыларымыз біледі соның ішінде мысалы спорттық ардагерлер бар көп жылдар мынау жаттықтырушы болған жақсы нәтиже көрсеткен спортта жақсы нәтиже көрсеткен ә, ардагерлеріміз кейде тыс қалып қалады соларды да шақырып сондай шараларға қатыстырып мынау жастарға ы өздерінің ыі ә, жаңағы өмірден өткен кезеңдерін айтып бір ә, спортқа деген қызығшылығықызыушылығ таныту керек деп санаймыз Құх. жақсы азиз есентайұлы енді біздің қазақстан республикасы бокс федерациясына жаңа басшылық келді сонымен қатар енді мынау әлеуметтік желіде олимпиада чемпионы василий жиров ұлттық құрама сапына келеді дейді осы қаншалықты рас және де енді федерация тарапынан алдағы уақытта қандай игі істер атқарылмақ иә yeah, басшылық жаңа басшылық келді ә, сол ә, сол кезде са, ә, басшылық сайланғаннан кейін жаңа басшы Жаңа ә, ә, әлеуметтік желіде ыыы ә, бұқаралық ақпарат құралдарында жаңағы василий жиров ағамыздың интервью шықты ғой елге оралсам қызмет етсем деген сияқты сол кезде жаңағыдай федерациямыздың президенті дереу хабарласыпты ол кісімен сөйтіп италияға шақырған италияға өзінің жұбайымен келді бастан аяқ қасымызда болды ол жерде италияда тек василий жиров емес басқа да олимпиада чемпиондарымыз олимпиаданың жүлдегерлері келіп командаға қолдау көрсетті, қолдау көрсетті жаңаы василий жировпен сол жерде геннадий ғеналь, геннадьевичте сөйлескені бар ә, кешкі астың кезінде және федерациямыздың президенті ол ә, кісі дайын болса яғни әлеуметтік жағдай өзінің жағдайын келсе қазақстанда кеп жұмыс істеу керек болады ғой сол жағы физикалық түрден дайындайтын бір тренер ретінде ма яғни оның тәжірибесін қарастырып командамызға бізге ұлттық құрамаға қандай біздің боксымызға қандай өзінің ә, көмегін тигізе алады деген сияқты жақтарын пысықталды сөйлесті бұл ә, процесс әлі жалғасып жатыр енді өзіне байланысты ол кісі келе ма көшіп осында жұмыс істей ма бұл әлі нақты шешілген жоқ бірақ ә, диалог жүріп жатыр сонымен ә, қатар ә, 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 жаңағыдай бір ә, сырттан көргенге ә, басқа командалар тарапынан біздің жаңағы ауызбіршілікпен сондай чемпиондардың келіп ә, бірге жұмыс істегені сырттан әдемі көрінді деп ойлаймын оның өзі де әсерін тигізбей қоймады командаға іштегі микроклиматқа ә, жігіттерге жігер берді ә, жігіттерге жігер берді ә, жаңағыдай ә, кезінде кеткен олқылықтардың орнын толтырылып деген сияқты ә, сол бойынша жаңағыдай ә, бірігіп жұмыс атқарылып жатқаны ұйымшылдығымыз сыртқа көрініп тұрды келіп бәрі бізге тартылып бізбен суретке түсіп жатты жаңағыдай олимпиада чемпиондарымен және ұйымдастырушылардың өздері де келіп, ә аяқ тартып кейбір жаңағыдай нәрселерден ей yeah. мына жерде не болып кетуі мүмкін байқаңыздаршы сіздер yeah. жаңағыдай өздеріңіздің жаңағыдай нелеріңізді білдірмеңізші деген сияқты наразылықтарыңз наразылықтарыңыз деген сияқты мұндай төрешіліктерге бізде білмейміз ғой кейде былай тартып кету мынандай деген сияқты ондай да бір өздерінің нелерін білдіріп тұрды былай қарасақ ыыы жақсы жағына ыыы жүріп бара жатқандаймыз және тайландта құдай қаласа қалған жетпей қалған жолдамаларды сол жерде толықтырып аламыз деген үсіттеміз yeah. азамат болатұлы енді біздің олимпиада ойындарында қазақстан құрама командасының спорттық киімдері әрқашан жақсы көрініс тапты және теледидардан да жақсы көрінді бірнеше мәрте біздің спорттық киімдеріміз жоғары бағаланды биыл енді осы спорттық киімге байқау жарияланды деді оның шешімі шықты ма және спорттық киім үлгілері қалай болады Осы жалпы да, наурыз айында біз ба, байқау жарияланған болатынбыз отандық жаңағы дизайнерлер арасында спорт киімнің үлгісіне алты отандық дизайнерлер бізге үлгі өздерінің үлгілерін көрсетті ол жерде енді таңдау аларлық екі үш бізде вариант тұр жалпы шешім қабылданған жоқ өйткені тағы да қосымша дизайнелар үлгермей қалғандардан ы ә, дизайнерлар бізге ұсыныс жасағаннан кейін ол кісілердің де тағы эскиздарын эскиздарын көріп, көріп бір нақты шешім қабылданады осы жур арада ара ұлттық компанияларға басымдылық беріле ма әрине ұлттық компанияларға басыық берді және ұлттық нақыштарға иә yeah, ұлттық нақыш болу керек ол жерде жақсы ол енді үлгермей қалмайды ғой былайша айтқанда үлгереміз уақыт уақыт бәрінде енді жалпы олимпиада енді ол жоспарсыз міндетсіз болмайды иә азамат болатұлы қанша енді жүлдеден үміттіміз біз енді артық айтып семіз шығайық та қазірдің өзінде енді жүлдеден үміт бізде басындағы былтыр олимпиадалық циклға дайындық кезінде жалпы ә, жа, бапкерлердің бас бапкерлердің енді бізде міндеттемелері бойынша негізі бір он бестей медаль жоқ дегенде аламыз деп тұрмыз оның сапасы жағым енді уақыт көрсетедіоиолимпиада көрсетеді қарсыластар да олар бізде осал емес қазір енді биылғы тарихи жаңадан қосылған бізде екі спорт түрі бар ғой ыыы мысалы құзға өрмелеуден бұрын жаңағы жылдамдықпен ә, жаңағы болдеринг дейді екеуі бір дисциплина болса қазір енді екіге бөлінді жылдамдықтан құзға өрмелеуден бізде хайбуллин ришат деген ол шетелде қазір дайындалып жүр үміт бар сол жігіттен жаңадан қосылған спорт түрін айтып жатырмын да олимпиадаға және де брейкинг спорт түрі ә, жаңағы қазіргі заманға сай спорт түрінен бізде закиров амир ұлттық құрама мүшесі лидер ол былтыр рейтингте бірінші орында тұрған ол қазір екі турнирға қатысады ол жерден енді жетілік келінсе лицензия алады ол жерден де біз үміт күтеміз сондай жаңа буындар шығады ма деген үміт бар бұл жарыстарда негізі жақсы сәттілік тілейміз асқар берікбайұлы енді жақсы жалпы бапкерлерге айтатын өзіңіздің ақылыңыз олимпиадаға шәкірт тәрбиелеу олимпиадаға оның шәкірттері бір емес екі бірдей шәкірті қатысу осы жөнінде енді жас бапкерлерге өзіңіздің бір ауыз кейін, ақыл кеңесіңізді айтып өтсеңіз енді біріншіден ө, сенім арттыру керек өзіңнің ыыы шәкіртіңе сену керек өйткені әр спортшыға көп сын айтылады ыыы сондықтан сол сындарға сол елдің айтқанына сеніп кетпей оданша сол өзің спортшыңмен жұмыс істеп соған сенім арттыру керек сол үмітіңді ақтап шығады деген сенім болу керек және де а, адамды арманының көлемі анықтайды а, өзінің іс әрекетінде талпынғандардың серігі сәттілік болады Сон, сол үшін аянбай жұмыс істеу керек ембек-ембек, барлығын жембек демекші Есер жақсы есербайетұлы жақсы енді штаб қазір олимпиада ойындарына парижге дайындалып жатсыздар жалпы ұйымдастыру комитеті айтты ма қанша спортшы ашылу салтанатына қатысады немесе олимпиадалық қалашықтың жағдайы қалай екен Олимпиада қалашық туралы ақпарат келді біздің ө, құрама команданың орналасатын жері белгіленді жақсы жерде деп айтуға болады енді қалашық үлкен емес бірақ соның ішінде де жақсы жерге орналасты сондықтан соны қазіргі таңда енді жалпы ыыы ашылу салтанатына ерекше болайын деп отыр оның ақпаратын қазір біз қарастырып алып жатырмыз жалпы мынау өзен бойы қай қотыр отырып өтетіндей бір кездері болады екен соның бәрін қазір пысықтап жатырмыз ұлттық олимпиада комитетімен бірге сондықтан ол ақпаратты біз міндетті түрде осы ұлттық құрама командаға жалпы басшыларға жеткіземіз қазақстанда енді ашылу салтанаты әрбір мемлекетте әрбір олимпиадада ерекше болады ғой сондықтан парижде де өзінің бір ерекшелік нысандары болады екен соны біз ақпаратты осы жақында алып ә, ары қарай сол басшыларға ұсынатын ұсына боламыз иә yeah, қымбатты көрермен қауым қымбатты қонақтар міне бүгін біз енді париж олимпиадасы туралы өз ойымызды ортаға салдық ең бастысы сол байрақты бәсекелерде біздің қазақ елінің спортшылары жеңіс тұғырының ең биік сатысына көтерілсе деген ниетіміз бар ал сіздердің еңбектеріңіз жана берсін қымбатты көрермен қауым осымен біздің бағдарламамыз аяқталды келесі жүздескенше аман сау болыңыздар ағайын